Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін оразаның 5-ші күнде дәл осы қуырдақ тағамын жасап көріңіздер. Еті ауыздарыңызда еріп, өте дәмді болып шығады. Видеоны міндетті түрде асықпай соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Баяғыда қазақ халқы негізінде қуырдақты қойдың сойылған балғын етінен алыстан келетін қонақтарға жасайтын болған. Менде қазір осындай қойдың қабырға еттері мен кішкене май аралас еттері бар. Ыдысымызға бір кесе майды құйып, осы кішкене қызғаннан кейін барып, етімізді салып, жақсылап осылай араластырамыз. Одан кейін бетін жауып, астын кішкене қаттылау отқа қойып, 15 минуттай араластыра отыра қуыратын боламыз. Ет жақсылап қуырылғаннан кейін ішіне осындай су бөлінеді. Осы суымен араластыра отыра қуырамыз. Одан кейін барып, суы азая берген кезде ішіне кішкене бір шай қасықтай тұз дәміне қарай яғни салып, тағы да 15 минутқа қуырып бетін жауып қоямыз. Міне бізде суының бәрі азайып, тек майы қалған кезде майына менің жолдасым осы етті қатты қуырғанды жақсы көреді. Мен сондықтан да жақсылап қыздырып қуырып алатын боламын. Одан кейін бізге үлкендеу бір немесе кішілеу болатын болса 2-3 пияз қажет болады. Пиязды турап алып, біздің осы етіміздің бетіне салып, тағы да жақсылап пияз өлгенше қызартып қуырып аламыз. Достар, менің каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып, дәл осы видеом ұнаған болса, астына лайк басып, өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза кетулеріңізді сұраймын. Пиязымыз осылай жақсылап бөлгеннен кейін үстіне жарты пиаладай су қойып, астын баяу отқа қойып, 40-45 минуттай шамасында етіміз жұмсарғанша пісіріп алатын боламыз. Одан кейін картопты осылай үлкен емес, кіші емес, 4 бұрышты етіп тураймыз. Себебі майда етіп турасаңыздар езіліп кетуі мүмкін. Осылай турап алдын ала дайындап қоямыз. Одан кейін етіміздің бетіне картошкамызды салып, су кішкене азайғаннан кейін ғана барып, етіміз пісуге шақ қалған кезде картопты салып, бір араластырамыз да, бетін жауып, баяу отта тағы да жарты сағат немесе 40 минут көлемінде пісіріп аламыз. Картошка салғаннан кейін тағамды көп араластыра берудің қажеті жоқ, себебі картошкамыз қатты езіліп кетуі мүмкін. Піскеннен кейін осылай еттің картошкасын міндетті түрде жеп көріңіздер. Піскен болса бетіне пияз бен неше түрлі ас көктерді сеуіп, ауыз ашарға отбасыларыңызға ұсыныңыздар. Міндетті түрде дәл осы рецептпен бүгін қуырдақ жасап жеп көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сіздермен болған арайлым.